Бекзат мөлтек ауданында орналасқан Нұр спорт кешенінде Бекзат Саттархановтың 40 жылдығына арналған кіші футболдан жарыс өтті. Ашылу рәсіміне Түркістан қаласы әкімінің орынбасары Тәжібек Мұсайып, облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы Болат Қырықбаев және таеквондашы Арман Телманов қатысып, қатысушыларға сәттілік тіледі. Жастарға өмірді денсаулық, спортты салауатты өмір ұстану жолында ұйымдастыруымыз отыр. Бұл жарысқа Қазақстанның түкпір-түкпірінен Алматы, Тараз, Атырау, Ақтөбе, Ақтау, Қызылорда бар, Шымкент қалаларынан келіп отыр. Жалпы саны 32. Бұл жарыс бүгін ашылу салтанаты өтті. Құдай қаласа 4 күнге жалғасады. Алда осындай жарыстарды ұйымдастыруға ниетіміз бар. Жас балаларды денсаулықтары мықты болу үшін спорттық нені қолдап атырмыз. Бірінші орын, екінші орын, үшінші орынға кубоктар беріледі, медалдар беріледі, дипломдар беріледі. Осы Түркістанның Бекзат, мөлтек ауданының Бекзат ағамыздың несімен істелінген дипломдар беріледі. Үздік ойыншыларға, үздік тренерлерге, үздік қақпашыға, үздік защитник барлықтарына марапаттау беріледі. 2010-2011 жылғы жасөспірімдер арасында өткен республикалық ойынға еліміздің әр түкпірінен 32 команда 200-ден аса ойыншы қатысып, жақсы ойын өрнегін көрсетті. Олар 4 команда 8 топқа бөлініп, жүлдені сарапқа салды. Жасыл алаң төрінде өткен ойын әдегеннен қызықты әрі тартысты басталды. Төрешінің ысқырғын ести сала, топты бір-бірінің қақпасына қарай бағыттады. Кіші футбол жарысында ұландар серігіп қана қоймай, спортта өздеріне серік арттырды. Салам алейкум. Президент футбол клуб Мега Спорт Интернешнл Казахстан Алматы. У нас приехали из здесь Туркестан на чемпионат. Это Бекзат Саттархан. У нас около 25 детей пришел из Туркестана на этот турнир. Как я пришел? Это моя первый раз я пришел в Туркестан. Туркестан очень хороший город. Мне очень понравилось. Люди здесь очень добрые. Туркестан очень хороший город. У нас пришел играть турнир Бекзат Саттархан. Очень хороший турнир. Я хочу сказать большое спасибо за Акимиат и все сотрудники, которые организовали этот турнир. Да, дети здесь, они очень добрые и очень хорошие. И я вижу будущее на футбол Туркестан. Очень хорошие перспективы будут. Я тоже думаю, скоро у нас тоже будут открыть Мега Спорт Интернешнл из здесь Туркестана. Буду сотрудничать вместе. Большое спасибо, Туркестан. Очень хорошее место. Бүгін жалауын көтерген дода 4 күнге созылмақ. Мөлтек ауданының 1989 жылы туылған азаматтар ұйымдастырған спорттық шараның негізгі мақсаты балалардың спортқа деген құлшынысын арттырып, салауатты өмір салтын ұстауға бағытталған. Ойын қорытындысы бойынша үздік ойыншылар мен командалар ұйымдастырушылар тарапынан арнайы кубок пен медальдарға және марапаттарға ие болады деп күтілуде. Түркістан қаласынан Жандос Семір, Медет Пірәлі, Тұран Түркістан.